Аштадияз Кадырбаев 6 жылға сотталды. Естеріңізге салай, қазақстандық студент Бостон марафоны жарылысын тергеусіне кедергі келтірді деп айыпталған еді. Ол террорлық әрекет иесі Джохар Сарнаевтың қылмысын біліп тұрып, полицияға хабар бермегенін және Сарнаевтың күдікті заттарын жасыруға көмектескені мойындады. Айта кетейік, 2013 жылдың 15 сәуірінде болған Бостондағы жарылыстан 3 адам қаза тауып, 260-ы жараланған болатын. Терактіні ұйымдастырды деген Джохар Сарнаевқа өткен айда ақыш соты өлім жазасын тағайындау туралы үкім шығарғаны белгілі. Вашингтоннан меншікті тілшіміз Жігер Сәрсен әңгімелейді. Сонымен Бостон соты 21 жастағы қазақстандық студент Диас Қадырбаевты ақыш жерінде 6 жыл түрмеге қамау жөнінде үкім шығарды. Жерлесіміз жақындаған алқабилер соты өлім жазасына кескен Джохар Сарнаевтың жақсы танысы әрі жақын досы болды делінеді. Диас өзінің кінәсін былтыр толығымен мойында білгерген болатын. Ақш билігінің таққан айыбы бойынша Диас Қадырбаев тағы бір қазақстандық студент Азамат Тажаяқовпен бірге жарылыстан 3 күн өткен соң Джохар Сарнаевтың жарылғыш заттары мен ноутбугы сақталған иық қабын жойып жіберген. Сонымен қатар Сарнаевтың қылмысын білген бойда полицияға еш хабар бермеген. Ал оның бұлғылығы ланкестік әрекетті әшкерелеуге қиындық туғызған. Осылайша Диас Қадырбаев өзіне тағылған 4 айыптың екеуі бойынша кінәлі деп танылды. Өткен аптада прокурорлар Қадырбаевқа 7 жыл тағайындау және 125 мың доллар айыппұл төлеу жөнінде Бостон сотына ұсыныс білдіргені белгілі. Алайда студенттің ата-анасы мұндай соманы өтей алмайтындығын мәлімдеген. Сот отырысы кезінде қазақстандық студент кінәсін толықтай мойындап кешірім сұрады. Мұны мен істедім, бұл әрекетім қателік екенін мойындаймын, сол үшін кешірім сұраймын деп жауап берді ол. Сондай-ақ сот үкімінен кейін оның жүзінде ешқандай да эмоциялық белгілер байқалмаған. Ал Диастың әкесі Мұрат Қадырбаев болса, журналистерге берген сұхбатында олының қолмен істегенін мойнымен көтере білгенін айтып, жауабына көңілі толатынын жеткізді. Ол олының ақыл кіріп, есейе түскенін және судьяның да әділ шешім шығарғанын ерекше атап өткен. Екінші қазақстандық студент Азамат Тажаяқовқа тоқталсақ, оған қатысты сот үкімі осы аптаның жұма күні жарияланады. Айта кету керек, Вашингтонда жүрген Азаматтың ағасы Абылайхан Исмағұлов болса, онымен телефон арқылы тілдесуге мүмкіндік туды. Оның айтуынша, әзірге Азамат Тажаяқовқа 4 жылға бас бостандығынан айыру жазасы төніп тұр. Ол басқа қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Және айыпталушының өзі кінәсін еш мойындамайтынын жеткізді. Америка Құрама Штаттарынан Жігер Сәрсен, Анар Гариб, Вашингтон.